Белсенді жастар болашаққа бағдар жастардың жетістікке жету жолы тақырымында өткен форумда бас қосты. Шара барысында елбасының тағылымға толы мақаласы жан-жақты талқыланып, қолға алынған жобалардың жүзеге асырылуы сөз етілді. Жаһандық өзгерістерге сай болу үшін алдымен ұлттық ерекшеліктерімізді сақтай алуымыз шарт. Елбасы мақаласында айтылған әр ойдың негізгі түйіні осыған саяды. Қазақстанның 100 киелі нысаны мен 500 микросакральды орнын анықтауда тарихымызды түгендеуге бағытталған алғашқы қадамдардың бірі. Бұл тізімге біздің өңірден хан ордасы мен Жайық қалашығы енгізілгенін тілге тиек еткен облыс әкімі жастарды өлке тарихын зерделеуде барынша белсенді болуға шақырды. Туған жер бар, ата мекен бар. Анау жүз жаңа тұлға деп жатырмыз. Бұл да өте бір көп сұрақты туындататын мәселе болып тұр. Себебі сұрақ көп болып жатыр. Болашақпен оқып жүрген кезде профессорлар айтатын еді, біз енді ана кітапты оқимыз, біздің система кішкене басқаша ғой, қазір өзгеріп жатыр. Біз сабаққа келіп сол оқығанымызды айтып берсек айтатын еді, ол профессордың жазғанын мен сенен жақсы білемін, маған сен өз ойыңды айт деп айтатын еді. Сондықтан біз енді сіздер жастарсыздар, жастар енді біздің қазіргі қоғамдық нағыз энергиясы бар мүшесі, сондықтан өз ойларыңызды айта отырыңыздар. Ашық аспан астында өткен басқосуда латын әліпбиіне көшудің артықшылықтары да әңгімеленді. Жастар бұл жүйені екі қолдап қолдайды. Латын әліпбиіне көшу өркениеті озық елдердің қатарына енудің төте жолы дейді олар. Оның үстіне жас буын өкілдері әлемдік деңгейде білім алу үшін ақпарат қолжетімді бола түседі. Осы орайда Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының төрағасы Мұхтар Манкеев ерікті жастардың көмегімен өткен дәуірде жазылған 1500 кітаптың табылғанын жеткізді. Латын қарпінде басылған бұл құнды жәдігерлер қазір көрме ретінде ел назарына ұсынылуда. Жаңағы Бөкей ордадағы бұрыннан бірінші жаңағы біздің мектеп мысалында Қазақстан Республикасы деңгейінде сол жерде жасыл ел деген біз қазір жүзеге асырып жатқан бағдарламаның бастамасы сол Жәңгір хан бастап кетті. Сондай тарихымызда болған жақсы үлгілерді алып одан әрі көтеру. Себебі рухани жаңғыруды біздер мына тарихта болған жақсы позитивтік жаңағы элементтерді қарамай біздер жаңағы болашаққа ешқандай жаңағы жоспар құра алмаймыз деп ойлаймын. Жиында сонымен қатар белгілі бір салада жетістікке жеткен жерлестеріміз өз өмір дәптеріндегі қызықты оқиғаларымен бөлісті. Олардың арасында Талабы Таудай жас әнші Марина Бегалиева, өнер мен дүйім елді тәнтеткен Димаш Құдайбергеновтың продюсері әрі сенімді серігі Албамыс Шаримов, Қазақстан студенттері альянсының көшбасшысы Ілияс Түстікбаев болды. Барлық жерде айтып жүретін өзім бір сөзім бар. Орысша айтқанда плох тот солдат, который не мечтает о генеральстве, дейді ғой. Соны мен қазір студенттердің арасында айтып жүрем. Плох тот студент, который не мечтает о президентстве или о министерстве. Сондай дәрежелерді талпынса деймін. Себебі мен осындай жаста, осындай дәрежеге жеткенде басқа студенттер, басқа жастар неге менен де асып түсемейді деген ойым бар. Бүгінде облыс тұрғындарының 30% дәл осы жастар құрайды. Қоғамдық қозғаушы күш өкілдерін алаңдататын мәселелер де жоқ емес. Облыс басшылығымен еркін сұхбат құрған олар көкейде жүрген сауалдарына жауап алды. Жолақысын төмендету жоспарда бар ма деген сұрақ сол бірінші сауалым. Және екіншісі, мына әлеуметтік желілерде батыс кейзет аккаунтында көргенбіз, облыс бюджетінен 160 мектеп түлегіне грант бөлінеді деп. Сол жұмыс өз нәтижесін тапты ма екен, және қандай мамандықтарға неше қанша грант бөлінді деген сұрағым. Бұл өте өзекті мәселе. Кезінде біз бердік қаражатты, беріп отырдық. Жыл сайын қазір цифра есімде жоқ, пәленбай миллион теңге бюджеттен бөлініп отырды. Сонда бізге айтқаны, мына жерде барлық студенттер алып жатыр дейді. Анау университеттен бір қадам жерде тұратында немесе бір шақырым жерде тұратында анализ болмаған. Ойланатын жағдай екен. Екінші мәселе грант. Бұл бойынша 158 маманға сұраныс келіпті. Оның басым көпшілігі медициналық мамандар, екінші орында педагогтар, үшіншісі ауыл шаруашылық мамандар, одан кейін IT, сосын жүре береді мамандықтар. Сол бірінші отырыста енді ол грант бөлеміз деген ол сөзсіз. Грант алғаннан кейін бізге бір жақсы жері, біз оны келісімшартқа қоямыз. Енді біз өзіміз қаражат төлеген кезде сен менің маманым болу керексің. Менің деген мен әкімнің жеке емес, осы өңірдің. Қалай десек те, мақалада шегелеп көрсетілген 6 бағыттың барлығы жас буынға тікелей қатысты. Сондықтан да болар, елімде бейімірген жастарға елбасы бұл жолы ерекше үміт артады. Жиында айтылған әр ойды, әр ұсынысты таразылай келе қолға алынған жобаларды енді лайықты жүзеге асыру үшін облыс жастарының коалициясын құру туралы бастама көтерілді. Назерке Тоғжан, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Қазақстан, Урал.